жеті күн тілшілері және мен Нұрсұлтан Құрман аптаны қорытындылаймыз. Ассалаумағалейкум. Еуразиялық экономикалық қоғамдастық өз жұмысын тоқтатты. Ал Еуразиялық экономикалық одақтың қатарына Армения мемлекеті қосылды. Президент Нұрсұлтан Назарбаевтың Минск сапары жайында Бауыржан Бақытбекұлының репортажы. Қазақстан мен Еуропалық одақ ынтымақтастықтың келесі кезеңіне аяқ басты. Сондай ақ тараптар дүниежүзілік сауда ұйымына кіру аясындағы екі жақты келіссөздерді аяқтады. Брюссельден Мұхтар Ыбырайым хабарлайды. Самұрық қазынаны трансформациялау бағдарламасы бекітілді. Бұл әл-ауқат қорының әлеуетін арттыра ма? Ұялы телефон арқылы үй алыңыз. Енді байланыс құралымен түрлі құжаттарды рәсімдеуге болады. Электронды үкіметтің жаңа мүмкіндіктері Нұрбек Әмишаның материалында. Ардагерлерді ардақтай алып жүрміз бе? Нұр Отан қариялардың халін сұрап, мұң мұқтажын түгендеуге кірісті. Минскте Еуразиялық экономикалық қоғамдастықтың мемлекетаралық кеңесінің соңғы отырысы өтті. Осылайша бұл бірлестік өз жұмысын тоқтатты. Президенттер тиісті келісімге қол қойды. 14 жылдық қызметінде қоғамдастық кеден одағы мен Еуразиялық экономикалық одақты құру бойынша негізгі міндетін мүлтіксіз орындап шықты. Ал Еуразиялық экономикалық одақтың қатарына Армения мемлекеті қосылды. Бұл айтулы оқиға деді Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев. Өйткені Еуразиялық экономикалық одақ алғаш рет кеңейіп отыр. Сонымен қатар елбасы ТМД мемлекет басшыларының кеңесінің отырысына да қатысты. Қазақстан тәуелсіз мемлекеттер достастығын посткеңестік кеңістіктегі елдерді біріктіріп отырған бірегей саяси алаң ретінде қарастырады. Басқосу кезінде Нұрсұлтан Назарбаев басымдық берілетін бірқатар мәселелерді атап, ұйымның жаңа тұжырымдамасын әзірлеуді ұсынды. Минскте өткен кездесулер жайында Бауыржан Бақытбекұлы әңгімелейді. Нұрсұлтан Назарбаев Минскіге Бельгия астанасы Брюссельден ұшып келді. Онда Қазақстанның Еуроодақпен әріптестігін тереңдетуге қатысты нәтижелі келіссөздер өткенді. Беларусь астанасындағы кездесудің де діттеген осы. Көршілес елдермен екі жақты байланысты ретке келтіру. Тек бір емес, бірден 11 мемлекетпен. Бұл жолғы саммит әлемдегі күрделі геосаяси жағдайлармен тұспа-тұс өтуде. Әсіресе шекарасы шендесіп жатқан Украинадағы шектен шыққан шетін оқиғалар, әрі қарай Ауғанстандағы күрделі ахуал ТМД басшыларын алаңдатып отыр. Сондықтан бірінші міндет осы жақтағы жағдайларды бір жайлы ету. Елінің келешегі үшін кесінді шешім қабылданар тұста деп Украина президентінің бой көрсетпеуі кейбір мемлекет басшыларының шамына тиді. Петр Порошенко саммитке өкіл етіп осы елде келісін жіберді. Өзбекстан президенті әріптесінің бұл әрекетін қатаң сынады. Себебі аймақтағы мәселелердің шешімін табуда дәл осы ұйымдағыдай мүмкіндік ешкімде жоқ. Мұны ТМД басшыларының қайғайсыз болса да қуаттайды. Қазақстан рассматривает СНГ как уникальную политическую площадку, объединяющую страны постсоветского пространства. Другой такой организации в нашем регионе нет. Для того, чтобы решить возникающие вопросы, провести дискуссии, обменяться мнениями, это самая лучшая организация для нас. Нұрсұлтан Назарбаевтың пікірін Қырғызстан президенті қолдайды. Алмазбек Атамбаев қазір ТМД мемлекет басшылар кеңесіне посткеңестік кеңістікте балама болар ұйым жоқ дейді. Сондықтан екі жақты әріптестіктерді тереңдетуге мән беру керек деген пайымды. Әзірбайжан президенті болса, мәдени байланысқа назар аударды. Білім берудегі ынтымақтастықты нығайту керектігін айтады. Ал Ресей президенті Владимир Путин ұйым аясындағы мәдени гуманитарлық һәм қауіпсіздік саласындағы байланысты бекемдеуді ұсынды. Мемлекет басшылары шекаралық байланыс, адам саудасына және заңсыз көші-қонға қарсы бірлескен күресті күшейтуге де ерекше назар аударып отыр. Конечно, мы хотели бы более конкретной работы, но это зависело от нас. И то, что мы встречаемся в год раз с президентами, обсуждаем вопросы, в этом тоже есть своя суть и своя польза. Может быть, посоветоваться с главами государств и договориться о новой концепции развития СНГ, как мы будем дальше вообще работать. И этот документ подготовить к 25-летию создания СНГ. Казахстан поработает и с вами будет советоваться. Ең көп талқыланған тақырыптың тағы бірі жеңістің алдағы 70 жылдығы. Саммитте ТМД басшылары арнайы үндеуге қол қойып, мерейлі датаны жоғары деңгейде атап өтуге уағдаласты. Весьма важным решением является объявление 2015 года годом ветеранов. Другим ключевым аспектом станет совместное празднование 70-летия победы в Великой Отечественной войне.
Это событие нашей общей истории. Мы должны на достойном уровне провести юбилей Победы. Необходимо отдать дань уважения погибшим и ныне здравствующим ветеранам. ТМД ұйымның келешегіне қатысты да пікірлер қақ жарылады. Ұйым қазір өз мүмкіндігін сарқыды дейтіндер көп. Төрағалығы барысында Қазақстан алдымен осы жағымсыз стереотипті жоймақшы. Арнайы бекіткен жоспар бар. Басымдық беретін салаларды әзірден анық. Первое. Укрепление доверия, взаимопонимания в содружестве, содействие инициативам, направленным на поддержку стабильности, безопасности на пространстве СНГ. Важно повысить роль СНГ в решении актуальных вопросов сотрудничества наших стран в многостороннем формате. Второе. Углубление торгово-экономического взаимодействия. Будут приняты меры по активизации сотрудничества в промышленности, энергетике, транспорте, аграрной и иных сферах экономики. Мы хотим придать этим направлениям соответствующее значение. ТМД саммитінен бөлек Беларусь астанасында тағы бір маңызды басқосу болды. Еуразиялық экономикалық қоғамдастықтың мемлекетаралық кеңесінің отырысы. 14 жылдық тарих бар ұйымның бұл соңғы жиыны. Мемлекет басшылары қоғамдастықтың жұмысын мүлде тоқтату туралы келісімге келді. Есесіне оның орнын келер жылы іске қосылатын Еуразиялық экономикалық одақ басады. Қоғамдастыққа Қазақстаннан бөлек Ресей, Беларусь, Қырғызстан және Тәжікстан мүше болатын. Соңғысы бұл форматтағы одақтастықты әрі қарай жалғастыра алмайды. Экономикалық мүмкіндіктерін төмендігіне байланысты. Есесіне кедендік күштікпен ықпалдасуға ниетті. Әлді елдердің тізім артып келеді. Важно как можно скорее завершить переговоры по Вьетнаммен еркін сауда аймағын құруға қатысты келіссөздерді тезірек тәмамдау керек. Ықпалдасуға ниетті Израиль, Үндістан және Мысыр мемлекеттері кезегін күтуде. Оңтүстік Америка, оңтүстік шығыс және Азия елдері қоғамдастығымен диалогты дамыту қажет. Үштікпен одақтасуға сырт елдердің қызығатында жайы бар. Кеден одағы аясында Астана, Мәскеу және Минск арасындағы сауда айналымы 3 жылдың ішінде 50%-ға көбейген. Бұл шамамен 64 миллиард доллар. Мұндай көрсеткіштер әсіресе Ереванды бейжей қалдырмаған секілді. Минскідегі кездесуде Арменияны Еуразиялық экономикалық одақ шартына қосу туралы құжатқа қол қойылды. Это значимое событие. Впервые Евразийский экономический союз расширяется, увеличивается еще на одного члена, и я это приветствую. Я считаю, что никаких препятствий для подписания договора о присоединении Армении к Союзу нету. Енді еуразиялық төрттік желтоқсан айында Мәскеуде бас қосады. Ресей астанасында келер жылы іске қосылатын еуразиялық экономикалық одаққа дайындық жұмыстары соңғы рет пысықталады деп күтілуде. Қол қойылатын құжаттар бірнеше ондаған. Нам предстоит еще большой объем работы. Мы должны динамично не отставать от требований времени. Важно также уметь доходчиво простым языком доводить до сведения бизнесменов, населения наших стран, преимущества, которые мы получаем от объединений. Никаких спекуляций на эту тему быть не должно. В этом контексте необходимо в полном объеме реализовать норму договора о своевременном, качественном переводе на государственные языки государств-членов международных договоров, решений органов Союза, а также их опубликования. Коллеги и комиссии следует ускорить эту работу. Ұйым мүшелігіне үміткерлердің тізімін енді Қырғызстан бастап тұр. Алмазбек Атамбаев пен екеуара кездесуінде Нұрсұлтан Назарбаев бауырлас елге жан-жақты қолдау көрсетуге дайын екенін айтты. Бауыржан Бақытбекұлы, Жұмағали Біргебаев, Хасен Омарқұлов, президент телерадио кешенінің көмегімен. Минск, Беларусь Республикасы. Еуразиялық экономикалық одақ туралы шартты ратификациялау жөніндегі заң жобаларын мүше елдердің бәрі парламенттердің қарауына бір мезгілде енгізді. Осы аптада Қазақстан парламенті тиісті құжатты бекітті. Сенат депутаттары бұл заң жобасын экономиканы әртараптандыру, еңбек өнімділігін арттыру және әлемдегі бәсекеге қабілетті 30 елдің қатарына ену жолындағы дамудың іргетасы деп бағалады. Еуразиялық ықпалдастықты ілгерілету жөніндегі елбасы бастамасын іс жүзінде дәлелдейтін тарихи құжат, деді сенат төрағасы Қасым Жомарт Тоқаев. Ұлттық экономика министрі Ерболат Досаевтың айтуынша, қазірдің өзінде кеден одағы мен бірыңғай экономикалық кеңістік аясында алға басушылық байқалып үлгерді. Мәселен, былтыр Ресей мен Беларусь елдеріне қазақстандық экспорт көлемі 5 жыл бұрынғы мерзіммен салыстырғанда 65%-ға өскен. Өңделген тауарлардың үлесі 45-54%-ға көбейді. Ал өңдеу өнеркәсібіне шетелдік инвестициялар тарту көлемі 4 жылда 2,5-3 есеге артты. 5,4 миллиард доллардан 14 миллиард долларға көбейді. Еуразиялық экономикалық одақ Қазақстанға
көп жағдайларда ол өзінің игі жақсы нәтижелерін береді деп біз ойлаймыз. Өйткені бізде қазір сыртқа тек қана шикізаттан басқа қазір ептеп тауарларды шығара бастадық. Бұрын соңды Қазақстанда болмаған автомобиль өндірісі осы қазір экспортқа сыртқа отқа кетеді. Екінші, біз мына труба өндірісі бойынша да қазір экспортқа тауар шығара бастадық. Еуразиялық экономикалық одақ туралы шартты ратификациялайтын заң жобасы мемлекет басшысының қол қоюына жолданды. Айта кетейік, интеграциялық байланыс арттыруға қызығушылық танытып отырған елдер көп. Еуропалық еркін сауда қауымдастығының мемлекеттері, сондай-ақ Үндістан, Вьетнам, Египет, Түркия мен Иран кеден одағы елдерімен еркін сауда аймағын құруға мүдделі. Қазақстан мен Еуропалық одақ ынтымақтастығының көкжиегі кеңейе түспек. Брюссельде президент Нұрсұлтан Назарбаев Еуропалық комиссия төрағасы Жозе Мануэль Баррозумен кездесіп, әріптестік мәселелерін талқылады. Қазақстан мен Еуропалық одақ кеңейтілген серіктестік пен ынтымақтастық туралы келісімнің жобасы бойынша және еліміздің дүниежүзілік сауда ұйымына кіру аясындағы екі жақты келіссөздерді аяқтады. Тиісті құжаттарға Бельгияда қол қойылды. Бұлардың қай-қайсысы да біздің ел үшін маңызды. Қазақстан Орталық Азиядағы Еуропалық одақпен екінші мәрте келісімді бекітетін бірден-бір мемлекет. Бұл өзара диалогтың жаңа сапалы деңгейге шыққанын айғақтайды және серіктестігіміздің стратегиялық сипаты мен кемелденгенін көрсетеді, деді Нұрсұлтан Назарбаев. Мемлекет басшысының Брюссель сапары жайында Мұхтар Ыбырайым әңгімелейді. Қазақстан мен Еуропалық одақ ынтымақтастықтың келесі кезеңін аяқ басты. Брюссельге сапары барысында президент Нұрсұлтан Назарбаев пен Еурокомиссияның төрағасы Жозе Мануэль Баррозу байланысты бекемдей түсті. Қазақстан мен Еуроодақтың кеңейтілген серіктестік және ынтымақтастық туралы келісім жобасы бойынша 4 жылға созылған келіссөздер аяқталды. Ол жайлы бірлескен құжат та қабылданды. Жаңа келісімді әзірлеуде қос тараптың дипломаттары тер төкті кәдімгідей. 8 мәрте бас қосып, бүгін шүгесіне дейін қызу талқылады. Нәтиже жемісті. Енді келісім Еуроодақ тілдеріне аударылып болған соң тараптар құжатты толыққанды қабылдайтын болады. Қазақстан единственная страна в Центральной Азии, которая подпишет СЕС соглашение второго поколения. Это свидетельствует о том, что отношения выходят на качественно другой уровень. И подчеркивает стратегический характер зрелости нашего партнерства. Мы создали сильную юридическую платформу, которая предусматривает углубление сотрудничества между Казахстаном и Европейским Союзом по широкому кругу областей. Қазақстан қазіргі кезде Еуропалық одаққа сауда экономика саласында ғана емес, өңірде бейбітшілік пен қауіпсіздікті нығайту саласында да маңызды серіктес болып саналады. Және біздің ынтымақтастығымыз кеңейіп келеді. Қазақстан мен Еуроодақ арасындағы кеңейтілген серіктестік және ынтымақтастық туралы жаңа келісім барынша берік саяси, экономикалық және стратегиялық өзара іс-қимылға едәуір септігін тигізеді. Сондай-ақ тауар айналымы мен тараптар арасындағы инвестицияларды қамтитын болады. Сауда мен инвестиция бойынша Еуроодақ елдерінің мерейі үстем. Қазақстанның сыртқы саудасының 50% осы мемлекеттерге тиесілі. Есесіне елімізге келген тікелей инвестициялардың 50%-тен астамы Еуроодақ еншісінде. Мұнымен шектелмек емес қос тарап. 250 беттен тұратын келісімнің 180-і сауда саттыққа арналды. Первое соглашение было подписано в середине 90-х годов. 1990 жылдардың ортасында қабылданған келісім 10 жылға жоспарланған еді. 2009 жылы өз күшін жоюы тиіс болған, бірақ тараптардың келісімі бойынша созылды. Сондықтан 2011 жылдан бастап жаңа келісім бойынша келіссөздерді бастадық. Онда әлемдегі өзгерістердің барлығы ескеріліп отыр. Бас аяғы 29 бағыт бойынша ынтымақтастықты арттыру көзделген. Өзара визалық тәртіпті жеңілдету жайы да талқылануда. Бірқатар жеке санаттағы азаматтар үшін жақын болашақта жеңілдіктер жасалмақ. По дипломатическим паспортам у нас договор уже имеется. Мы со своей стороны в одностороннем порядке такие преференции для Европейского Союза создали. Надеемся, что этот вопрос тоже будет решен. Negotiations with Kazakhstan. Біз Қазақстанның бұданда модернизацияланып, әртараптанғанын қалаймыз. Біз үшін Еуропадағы қазақстандық компаниялар мен Қазақстандағы еуропалық компаниялардың қызметін жеңілдету маңызды. Бұл келісім күшіне енісі мен азаматтар, студенттер, зерттеушілер немесе туристер үшін көптеген жаңа мүмкіндіктер пайда болады. Қазақстанның дүниежүзі сауда ұйымына кіру аясындағы келіссөздерді аяқталды. Бұл ұйымға кіруде еліміз үшін маңызды кезең басталды деген сөз. Ел экономикасын нығайтуда жаңа мүмкіндіктерге жол ашылады. В новом соглашении находят отражение активизация регионального сотрудничества. Одним из ключевых аспектов документа является модернизированный торговый раздел.
Он учитывает обязательства, принимаемые Казахстаном в рамках вступления во Всемирную торговую организацию и принятые в рамках Таможенного союза и договора о Евразийском экономическом союзе. Мы прилагаем все усилия, чтобы стать членом этой международной организации до конца текущего года. Елбасы біздің жаңағы келіссөз жүргізіп жатқан тобымыздың алдына осы келіссөздерді биыл жылдың соңына дейін бітіру туралы тапсырма берді. Біз қазір осы 30 мемлекетпен көп жақты келіссөздерімізді ары қарай жалғастырып жатырмыз. Келесі аптада Америка Құрама Штаттарымен мысалы біз ауыл шаруашылық саласына қандай деңгейде дүниежүзілік сауда ұйымына өткеннен кейін субсидия берілетініміз туралы келісімге жетуіміз қажет. Бұл күндері әлемдік саясаткерлер мен сарапшылар елбасының мақаласына көз тікті. Президент батыс елдеріне газет арқылы да үн қатты. Thank you. Осы аптада Нұрсұлтан Назарбаевтың американдық бір баспаға шыққан мақаласы әрбір үстелдің басында қызу талқыланды. Еуропалық одақ пен Қазақстан ынтымақтастығының келесі кезеңі деп аталады. Мұнда елбасы екі стратегиялық әріптестіктің келешегі жайлы сыр шертті. Мақалада байланыстарды өрбітудің жолдары айтылған. Президент ынтымақтастықтың көкжиегі кеңейетін нақты салаларға тоқталды. Экономика, инвестиция өз алдына, қауіпсіздікке де ерекше мән берілген. Серіктестік пен ынтымақтастық жөніндегі жаңартылған келісімде ортақ қауіп-қатерлерге де көңіл бөлінеді. 2013 жылдан бастап Қазақстан Еуроодақ пен Орталық Азиядағы қауіпсіздік биік деңгейдегі диалог шеңберінде ынтымақтастық орнатты. Бұл диалогтың басты мақсаты Ауғанстандағы тұрақтылық. Екі күндік келіссөздер жемісті деуге толық негіз бар. Екі құжат қабылданды. Енді ара қатынасын нығая түспек. Осылайша Қазақстан Еуропалық одақпен екінші буын келісіміне қадам жасаған Орталық Азиядағы жалғыз мемлекет. Нұрсұлтан Назарбаев Бельгия королі Филиппен де кездесті. Тараптар ынтымақтастықты бұдан әрі дамыту үшін бірқатар перспективалық бағыттардың бар екенін атап өтті. Қазір екі елдің түрлі саладағы өзара іс-қимыл деңгейі өсіп келе жатыр. Ал Еуропалық одақпен серіктестік жайлы жаңа келісім қабылданып, Қазақстан дүниежүзі сауда ұйымына кірісімен байланыстар тіпті арта түсері сөзсіз. Мұхтар Ыбырайым, Ринат Садыров, Дулат Ентебеков және Хасен Омарқұлов, Брюссель, президент телерадио кешенінің көмегімен. 5 жылдан кейін Самұрық-Қазына қорының 3 компаниясы әлемдегі ірі компаниялардың Fortune 500 тізіміне ену керек. Ал активтері кем дегенде 2 есеге өсу тиіс. Астанада өткен трансформация форумында президент Нұрсұлтан Назарбаев осындай міндет жүктеді. Самұрық-Қазынаның жиынтық активі елдің ішкі жалпы өнімінің жартысына тең. Қорда 350 мыңнан астам адам жұмыс істейді. Соңғы 3 жылда мұндағы компаниялар бюджетке 2,5 триллион теңге аударған. Самұрық-Қазына іс жүзінде екінші ұлттық қор, деді мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев. Бүгінгі күні елімізде әл-ауқат қорына бәсекелес бола алатын ешкім жоқ. Бірақ тиімділік тұрғысынан алсақ, оны трансұлттық компаниялармен және шетелдік маңдайалды корпорациялармен салыстыруға әсте болмайды. Самұрық-Қазынаның қызметіне серпін керек. Сондықтан да әлемдік озық тәжірибелер ескеріліп, трансформация бағдарламасы әзірленді. Президенттің елдің ары қарай дамуы осы бағдарламаны қалай орындайтынымызға байланысты деуі бекер емес. Дәл қазір трансформация жүргізу қаншалықты маңызды? Елдар Бақпаев жалғастырады. Трансформация. Бұл компанияның құнын арттыруға арналған кешенді шаралары. Ицках Адизес, Нурель Рубини, Доминик Бартон, сэр Ричард Гарри Эвенстер. Осы саланың білгір мамандары. Соңғы 4-5 ай орайында олар Қазақстанда еңбек етуде. Міндеттері Самұрық-Қазына қорының қаржысын молайтудың жолдарын табу. Самұрық-Қазына қорын құрған кезде дүние жүзінің тәжірибесін алып, біздің негізгі активтеріміздің пайдалылығын көтеру үшін, олардың ауқымын көтеру үшін, жаңа сатыға шығарып, дүние жүзіндегі ең өркендеген өскен елдерімен бірдей жұмыс істейтін болып, біз жасаған болатынбыз. Бірақ тағы дүниежүзілік қаржы экономикалық дағдарыс кезінде компанияның жұмысы өзгерді, өз жұмысын жасамады. Қазір компанияға басқаша қарап, жағдайын түзетуге уақыт келді. Трансформация бағдарламасы негізгі 3 тетік арқылы орындалады. Олар компанияның басқару жүйесін жетілдіру, активтерін құндету және портфелін оңтайландыру. Бұл әдістер қазір пилоттық режимде қор құрамындағы Қазмұнайгаз, Қазақстан темір жолы және Қазпошта компанияларында жүзеге асырыла бастады.
провели в них кадровую и финансовую мобилизацию. Бұл компанияларда кадрлық және қаржылық жүйелі жұмыстарын жүргіздік. Топ-менеджерлердің кеңесімен қаржылық жүйені электрондық сатып алуларда бірін ғайландырдық. Нәтижесінде операциялық шығындарды 128 миллиард тенгеге дейін азайтты. Бұл тәжірибені енді қорғамына кіретін барлық компанияларда қолдану көзделіп отыр. Бүгінде Самұрық-Қазынаға қарасты 600 компания бар. Әрқайсының иек артқан саласы әрқилы. Топ-менеджерлер солардың тиімді дегендерін трансформациялайды, ал кірісінен шығыны көптері оңтайландырылады. Құрамдағы компаниялар қолға алған бағдарламалардың 70% ойлаған нәтижені бермеген. Сондықтан әлемнің 14 елінен келген тәжірибелі мамандар қазір қордың және оған еншілес компаниялардың жұмысын нарық сұранысына бейімдейтін бағдарлама құруда. Бұл орайда әлемнің ең озық 500 компаниясының тәжірибелері ескеріледі. Аталған 500-діктің алдыңғы шебінде жүрген Temasek, Kazanakh секілді компаниялар капиталын дәл осы трансформация бағдарламасы арқылы еселеген. Бас аяғы 9 жылда сингапурлық компания табысын 54-тен 176 миллиард долларға дейін, ал малайзиялық компания 9-дан 31 миллиард долларға дейін өсірген. Арабтың Мувадаласы 5 жылда кірісін 2,5 есеге көбейтті. Исходя из опыта лучших подобных компаний, мы хотели создать именно высокотехнологичную и высокоэффективную компанию, которая увеличивает богатство нашей страны, а значит и народа. Речь идет о том, чтобы все компании были на хорошем уровне. Әлемде трансформациялану жолын таңдаған компаниялар жетерлік, бірақ соның 70%-ы діттеген мақсаттарына жеткен жоқ. Сол жолы болмағандардың ізін баспау үшін Нұрсұлтан Назарбаев бұл істің басына шетелден топ-менеджерлерді арнайы тартып отыр. Құрметті президент, бұл бағдарлама тікелей сіздің бастамаңызбен қолға алынып отыр. Мақсат меже биіктен қойылды. Қор компанияларының өнімділігін 30-40%-ға дейін арттыруды тапсырдыңыз. Оны орындау үшін біздің нақты жоспарымыз бар. Сіздің қолдауыңызға жет. Господин Эванс не первый год работает в Казахстане. Вместе с ним мы вот создавали вот эту компанию Air Astana. Надеюсь, что вы дальше будете активно помогать нам осуществлять эту трансформацию. Қауіпсіздік және қызмет сапасы бойынша Air Astana қазір аймақтағы көп әуе компанияларынан көш ілгері. Азиядағы танымал брендке айналды. Нұрсұлтан Назарбаев Самұрық-Қазына құрамына кіретін өзге компанияларда осы биіктен көрінуі тиіс деді. Нам надо создавать мировые имена. И надо на это замахиваться. Не надо бояться. Мы же создали государство из ничего. Из руин. Частично разбитой тарелки, каким назывался Советский Союз. Из ничего сделали Казахстан. Никто не знал о казахах, никто не знал казахстанцев. Сегодня весь мир знает, где находится Казахстан. И мы не на последнем месте находимся. Мы изменили страну, построили столицу, изменили экономику. Мы эту задачу должны решить, которая стоит перед нами. Қазақстанның ішкі жалпы өнімінің жартысына жуығын Самұрық-Қазынаның кірісі құрайды. Сондықтан қордың жұмысын ширату тұтастай ел экономикасының әлеуетін арттырады. Осыған байланысты Нұрсұлтан Назарбаев алдағы 5 жылда қордың құны екі еселену керектігін айтты. Ол үшін жаңа технологиялар арқылы өнімділікті арттыру керек, әрі инвестициялық белсенділікке қан жүгірту шарт. Через 5 лет, как минимум, 3 компании фонда могут и должны входить в список крупнейших компаний мини Fortune 500. Сейчас в рейтинге в основном входят западные компании. Выручка таких компаний составляет от 5 до 500 миллиардов долларов США. Тем не менее, в последнее время существенно возрастает доля и азиатских компаний. С 2003 года по 2014 количество китайских компаний увеличилось в этом списке с 8 до 95. А государственная нефтяная корпорация CNPC вошла в первую пятерку. Также в списке присутствует 8 российских компаний. Ицхак Адизистің трансформация саласында 50 жылдық тәжірибесі бар. Ғалым, Қазақстанның бағдарламаны сәтті орындауға мүмкіндіктері жеткілікті дейді. Білікті кадрлар елдің географиялық орналасуы, қала берді шексаттық әлеуетте жеткілікті. Ресей мен Белоруссияда трансформация бағдарламасы бойынша бірқатар жобаларды жүзеге асырдық. Ол елдердің ортақ кемшіліктері бар. Кеңестік әдіске иек артады. Самұрық-Қазына бағдарламаны орындау барысында осындай қателікке бой алдырмау керек. Нарықтың сұранысына ыңғай берген жөн. Өндіріске тың әдіс, жаңа технологияларды енгізген абзал. Жұмысқа жаңа көзқарастағы жас мамандарды тарту қажет.
Президенттің де әубастан талап етіп отырған осы. Өндіріске жаңа технологияларды, инновацияны енгізу. Нұрсұлтан Назарбаев бұл үшін ғылымға бет бұрыс керек деді. Қор құрамындағы компаниялардың басқару жүйесін, жалпы жұмысын зерделеу қажет. Ал бағдарламаға қарапайым халықты қатыстыру үшін халықтық IPO бағдарламасын жалғастыру маңызды. Тағы бір тапсырма: шағын және орта бизнесті дамыту. Елдің ішкі жалпы өнімдегі бизнестің үлесін 50%-ға дейін көтеру. Тек осындай жүйелі жұмыс жүзеге асқан жағдайда жақын жылдары трансформация бағдарламасының жемісін көруге болады. Сондықтан мемлекет үшін маңызды жобаның орындалуын елбасы жеке бақылауыма алам деді. Президент лично будет этим заниматься. Но этого мало. Там мне наверху показывали фотографии, список молодых людей, которые хотят работать, хотят сделать, делать для страны, для себя. Вот как их привести сейчас в компанию, это будет важный вопрос. Как повышать людей по их знаниям, по их опыту, по образованию. То есть по делу, а не по каким-то другим принципам, которых у нас вполне достаточно. Достаточно позвонить, достаточно быть знакомым, и можно устроить человека, и он там сидит просто. Вот это самая главная задача. Все, что тебе надо, мы тебе дадим. Сделай, не сделаешь, не будешь. Трансформация бағдарламасы ұзақ мерзімді құжат, сондықтан оны орындау келешектің қамы деп түсінген жөн. Самұрық-Қазына қорының басшысы Өмірзақ Шөкеевтің айтуынша, бағдарламаны жүзеге асыру арқылы 2020 жылға қарай 2 триллион теңге көлемінде кіріс көру көзделіп отыр. Нұрсұлтан Назарбаев форум соңында бағдарламаның ресми түрде тұсауын кесті. Жаңаруға талпынып жатқан алғашқы компаниялардың аяқ алысымен танысты. Бұл ретте Қазақстан темір жолы, Қазмұнайгаз, Қазпошта және Эйр Астана көш бастап тұр. Осы бағдарлама бойынша инфрақұрылымы, жүк және жолаушылар тасымалдау, тағы да бірнеше басқа біздің басты процестерді өзгертеміз. Жалпы бағдарламаның келесі 6 жыл ішінде біздің шығыстары 500 миллиард теңге қысқарады. Біздің филиалдарымыз өте көп, 3131. Олардың 70% ауылда. Оларды қалай біз қысқартпай, оларды ары қарай жұмыс істете аламыз? Тек қана жаңа сервистерді тауып, жаңа қызметтерді көрсету. Мысалы, бүгінгі күні біз 30 пилоттық жаңағы ауылдық мекендерде мемлекеттік қызметтер көрсетіп жатырмыз. Сондай тағы жаңа проекттер болады. Біз трансформациялық офисті аштық, соның ішінде қазір 10 адам бар. Сол 10 адам, сол международный эксперттер, ол басқа телекоммуникационный компаниялардан бізге келіп жұмыс істеп жатыр. Мынау жылы біз қызмет жылдаймыз, сол қызметтің ішінде енді Түгел Телеком компанияның офистарында жаңа қызметтерін көрсетіп, енді жаңа өзгерістер істеп жатырмыз. Елдар Бақпаев, Бауыржан Бақытбекұлы, Айдос Меделбек, Хасен Омарқұлов, Алмас Омарғалиев, Президент Телерадио кешенінің көмегімен хабар жеті күн. Трансформациялау бағдарламасына әлемнің 14 елінен тәжірибелі сарапшылар қатысты. Экономистердің айтуынша, бүгінде ұлттық әл-ауқат қорының тиімділігі 50%-ан аспайды. Бұл көрсеткішті еселеп арттырмақ үшін кадр мәселесін оңтайлы шешуде маңызды фактордың бірі. Қордың кадрлық саясатын жүргізуде әлемдік тәжірибе назарға алынған. Адами ресурстарды басқару жүйесін әлемдік талапқа сай келетінде деңгеге жеткізу үшін Нидерландтан арнайы басшы шақырылған. Дэниел Крюсбергтің айтуынша, биыл Самұрық-Қазынада 16 бос орынға 1,500 астам адам бақ сынаған. Олардың барлығы да білімі, тәжірибесі, еңбек өтілі мен міндетті тілдерді білу қабілетіне қарай байқауға қатысқан. Төрт кезеңдік сыннан әрине бәрінің өтуі мүмкін емес. Кадрлар іріктеу барынша қатаң тәртіпте жүргізіледі. Ең ақылды көшбасшы және лайықты дегендер ғана іріктеуден өтеді. Үміткерлер үшін сынақ қатаң. Біз ешқандай мәмілеге жол бермейміз. Сапалы қызметке қол жеткізу үшін кадрлардың кәсіби біліктілігі барынша жоғары деңгейде болуы шарт. Самұрық-Қазына қорында 155 қызметкер бар. Олардың орташа жасы 37. Мамандардың 14% болашақ бағдарламасының түлегі. Қордың әрбір үшінші өкілі ғылыми дәрежеге ие. Ұлттық компаниялардың барлығында 360 мың адам еңбек етуде. Барлығы да жыл сайын арнайы тестілеуден өтеді. Мұндағы бір ерекшелік: тестілеу сынағына тек қарапайым қызметкер ғана емес, оған басшылық ететіндер де өтеді. Кәсіби біліктілік бәйгесінде өз қызметіне лайық болмай шығатындар да табылады. Олардың қызметтік дәрежесі төмендетіліп, немесе жұмыстан қуылуы да мүмкін. Алайда басшылықтың айтуынша, аттестациядан өткізу мамандарды сұрыптап, олардың ішінен барынша білгір, белсенді және көшбасшы дегендерін даралауға бағытталады.
Елбасы Ақордада Украинаның экс-президенті Леонид Кучманы қабылдады. Кездесу барысында тараптар Украинадағы ахуалға қатысты пікір алысты. Мемлекет басшысы екі ел арасындағы ежелден қалыптасқан достық қарым-қатынас өзара тиімді серіктестік негізде дамығанын атап өтті. Сондай-ақ Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстанның Украинаға гуманитарлық көмек көрсету мүмкіндігін қарастырып жатқанын айтты. Өз кезегінде Леонид Кучма Қазақстан мен Украинаның түрлі салалардағы қарым-қатынастарын бұдан әрі дамытудың маңыздылығын атай отырып, екі ел арасындағы өзара іс-қимыл жаңа деңгейге шығатынына сенім білдірді. Сондай-ақ осы аптада мемлекет басшысы халықаралық консультативтік кеңестің өкілдерін қабылдады. Кездесуде Австрия Республикасының экс-федералдық канцлері Альфред Гузенбауэр, Польша Республикасының бұрынғы президенті Александр Квасневский, сондай-ақ Италияның бұрынғы премьер-министрі әрі Еуропалық комиссияның бұрынғы төрағасы Романа Проди қатысты. Әңгіме барысында Қазақстанның экономикалық дамуының негізгі мәселелері талқыланды. Сонымен қатар тараптар халықаралық күн тәртібіне қатысты өзекті жайттар жөнінде пікір алысты. Мемлекет басшысы Шеврон компаниясы директорлар кеңесінің мүшелерімен де кездесті. Кездесу барысында мұнай-газ саласында бірлескен жобаларды жүзеге асыру, сондай-ақ компанияның мемлекеттік индустриалдық-инновациялық даму бағдарламасын іске асыруға қатысу жайы сөз болды. Бұдан бөлек президент Шеврон компаниясы директорлар кеңесінің төрағасы Джон Уотсонмен кездесіп, Шеврон компаниясының отын, энергетика және инвестиция салаларындағы ынтымақтастық мәселелерін талқылады. Уотсон елбасына компанияның қазіргі қызметімен еліміздегі мұнай-газ жобаларын жүзеге асыру барысы туралы баяндады. Менің мына қолымдағы телефон тек байланыс құралы ғана емес. Біреулерге көңіл күйімді білдіретін, шаршасам тынықтыратын, музыкасын интернетін айтып отырмын. Ғажайып мүлік болып отыр. Шынында да осы затты ақылды телефон деп атауы бекер емес. Енді бұл құрылғының қадірі тіптен артатын секілді. Өйткені Қазақстан электронды үкімет бұлай тұрсын, мобильді үкімет жобасын іске асырғалы жатыр. Қалай дейсіз ғой? Тым қарапайым, кәдімгі ұялы телефонға енгізілетін қызмет арқылы белгілі бір мемлекеттік орынға сұраныс жібересіз. Онда түскен тапсырыс орындауға жіберіліп, автоматты түрде сіз туралы мәліметті әп-сәтте жібере қояды. Мәселен, банк қызметкері сізден мекенжай анықтамасын әкеліңіз, қылмыстық туралы қағазыңызды көрсетіңіз деп әуреге салмайтын болады. Ақылды үкімет деген осы. Жетігін тілшісі Нұрбек Әмиша электронды үкіметтің жаңа мүмкіндіктерін санамалайды. 20 жылда ел жаңа. Күні кеше бір қағаз үшін бір күндірсеңіз, қазір бұл естелікке тек езу тартарыңыз анық. Алматы облысы, Шалғайдағы ауыл тұрғындары халыққа қызмет көрсету орталығы арқылы құжаттарын шұғыл рәсімдей алады. Алыста бармай-ақ шаруасын тындыратын орталыққа ел риза. Өзіме өте ыңғайлы. Үйімде интернет жүйесі бар, соны үйімде электронды санды қолтаңбаны пайдаланып, үйімнен ақ қажетті анықтама қағаздарымды ала беру үшін келдім. Ал осы халыққа қызмет көрсету орталығына рахмет, осындай қызмет үлгісін жасаған үшін 5 минуттың ішінде барлық қажетті құжаттарымды дайындап берді. Елбасының бір терезе қағидасын жүзеге асыру туралы тапсырма бергені есіңізде болар. Құжаттарды алыстан арбаламай, бір жерден алу идеясының мақсаты тұрғындарға тиімді мемлекеттік қызмет ұсыну болатын. Халыққа қызмет көрсету орталығының бой көтеруі де осы игі ойдан туындаған. Артынша электронды үкімет термині өмірге келді. Мұны да алғаш рет президенттің аузынан естіген едік. Электрондық үкімет қалыптастыруға іс жүзінде кірісу керек. Бұл құрамы жағынан шағын, өз қызметінде мөлдір іс-қимылды үкімет болмақ. Ол халық пен шенеуніктер арасындағы тоқайласуды азайтуға мүмкіндік береді. Қызмет көрсету сапасын арттырып, мерзімін қысқартады. Арада 10 жыл өтті. Президент көрсеткен порталдар патшалық қорғаны қашан. Мемлекеттік қызмет көрсетудің сапасы артты. Азаматтар анықтама қағаз үшін уақытын аз жұмсайтын болды. Қағаз бастылық біршама қысқарды. Демек, мемлекет басшысы қойған меже орындалды. Бұл саланы дамытуда Оңтүстік Кореяның тәжірибесі мол. Бұл ел электрондық үкімет бағытында алдыңғы қатарда және айтарлықтай қарқынды дамып келе жатыр. Біз осы елдің дамуы тәжірибесінде өзіміз үшін қажетті тұстарын электрондық үкіметті дамытуға алып жатырмыз. Global E-Government Forum 2014 Біріккен ұлттар ұйымы секілді беделді органның жаһандық жеребесі Қазақстанға түсуінің себебі жоқ емес. Мәселен, электронды үкіметтің алғашқы шарасы озық технологияның отаны Оңтүстік Кореяда өтсе, біздің елдің де сандық саланы дамытуда серпіліс жасағаны байқалады. Биыл
Біріккен ұлттар ұйымының электрондық үкіметті дамыту бойынша рейтингі шығарылды. Бәсекеге түскен 193 мемлекеттің ішінде оңтүстік Корея, Австралия, Сингапур, Франция, Нидерланд, Жапония қатарындағы алғашқы 30-дыққа Қазақстан да кірді. Малайзия, Қытай, Түркия секілді дамыған елдерді артта қалдырдық. Өзбек пен қырғыз көршілеріміздің рейтингте 100 және 101-ші орындарда өзара бөліскенін ескерсек, Орта Азия аумағынан озуымыздың тағы бір себебі бар. 2012 жылы ғана Қазақстан бұл тізімнің 38-ші тұғырында тұрған болатын. Электронды жүйені халықаралық өлшемдерге икемдедік. Бұл бұның назарын аударғаны сөзсіз. Әлем үлкен өзгерістерге түсіп отыр. Сандық жүйе өмірімізге дендеп енді. Электрондық нұсқасы тіпті тіршілігімізді елестетуді қиын. Мәселен, мына көрмелерге қойылған әлемдік стандарттарға сай дүниелер осыдан 20 жыл бұрын тек қиял ғажайып ретінде ғана айтылса, ендігі 20 жылдан соң олардың да ескіріп қалары анық. Сондықтан Қазақстан электрондық үкіметті дамытуды үздіксіз жалғастыра береді. Бүгінгі форумында көздеген мақсаты осы еді: ақпарат алмасу, тәжірибе бөлісу. Әлемнің 70 елінен келген 300-ге жуық мейманның пікірін естідік. Елімізден үйренді, үйреткені тағы бар. Қазір ақпараттық Қазақстан 2020 бағдарламасын жүзеге асырып жатырмыз. Осы арқылы ақпараттық қоғамға өту мәселесін алға қойдық. Қазақстанда ғаламторда пайдаланушылар саны 12 миллион адамға жеткен. Бұл халықтың 71%. Алдағы уақытта көрсеткішті 95%-ға апаруды жоспарлап отырмыз. Елбасының 2004 жылға жолдауда айтқан компьютерлік сауаттандыру жұмыстары шынында ойдағыдай жүзеге асқан. Мәселен, дәл қазір электронды үкімет жүйесі арқылы халқымыз 570 қызмет пен сервисті қолдана алады. Электронды құжат айналымы жүйесі құрылып, мемлекеттік деректер қоры жасақталды. Электронды сандық қолтаңбаңызды енгізіп, мекенжай анықтамасын, зейнетақы шотыңызды шығару санаулы минуттардың шаруасы болып қалды. Бизнес ашқыңыз келе ме, бір күнде құжатыңызды тіркеп, қолыңызға береді. Бұрын бұл жұмыс үшін бір ай уақыт кететін еді және әр мемлекеттік органның есігінен енетін едіңіз. ЕГОФ арқылы салық, айыппұл, коммуналдық қызметтерді төлеу, тағы басқа таусылмайтын игілікті айтсақ, жақсыны сөз еткеніміз. Оңтүстік Кореяда 2015 жылы электронды үкіметті дамытуға 3 миллиард ақш доллары бөлінеді. Атап өтерлігі, Қазақстанда біздің елге қарағанда электронды үкіметке кететін шығын біраз аз. Мәселен, барлық инфрақұрылымға 2004-2009 жылдар арасында 43 миллиард теңге жұмсалған, яғни долларға шаққанда 240 миллион. Қарш кемесіне ұқсайтын мына бөлмеде электрондық жүйенің жаңа тәжірибелері жасалады. Мұндағы мамандар сіздің жайғана жеке куәлігіңізге, жеке басыңызға қатысты бүкіл мәліметтің енгізілетінін айтады. Құжатымызды құралына енгіземіз де, мысалы, азамат туралы жалпы ақпарат, мысалы, оның мекен жайы, оның аты жөні, туған күні азаматтығы, жылжымайтын мүлік туралы ақпаратты көруге болады. Яғни қандайда бір мемлекеттік органға немесе банкке барсаңыз, жеке куәлігіңіздің ішіндегі ақпарат арқылы құжат рәсімделе береді. Халыққа қызмет көрсету орталықтарындағы электронды үкімет бұрышына келсеңіз, жеке куәлігіңіздің мерзімінің бітуіне қанша уақыт қалғанын, тіпті бала бақша кезегінде бақылай аласыз. Бұл жүйе жыл аяғына дейін қолданысқа енеді. Енді электронды үкімет термині сандық жүйе сахнасынан кетуі мүмкін. Оның орнын мобильдік үкімет басады. Демек, ұял телефон атты кішкентай құрылғы нағыз көмекшіңізге айналады. Қалта телефон арқылы 50-ге жуық әлеуметтік маңызы бар қызмет түрлері көрсетілмекші. Бауыш хабарлама, ВАП, мобильдік қосымшаның көмегімен мекенжай анықтамасын, жол ережесін бұзғаныңыз туралы хабарлама аласыз. Қазір 10-25 номеріне мен сұраным жіберем. Бұл жеке тұлғаның бүкіл ақпараттық мәліметтерін мен телефоныма алу үшін. Соған жеке тұлғаның бинін көрсетем. Сол бинін көрсетіп, менің сұраным мемлекеттік органның ақпараттық жүйесіне келе түсе, бірнеше секундтан кейін маған келіп, қорытынды келіп түседі. Сол қорытындыны көрсетіп өтетін болсам, ол осы мемлекеттік, осы жеке тұлғаның қай кезде тіркелгені, қандай бинмен, қай уақытқа дейін оның тіркелуі жарамды, немесе оның тіркелуі өзгерген болса, мекен жайына байланысты, өзінің жеке тұлғаның атына байланысты, сол өзгерістердің бәрі менің мобильім телефоныма ақпарат түрінде келіп түседі. Форум бітті. Біріккен ұлттар рейтингінде топ жарған Қазақстан электронды үкіметті дамытудағы жетістігі үшін марапатталды. Бір мәселені еске ұстаңыз. Елімізде электронды үкіметтің тұтас құрылымы қалыптасты.
Алайда мемлекеттік орган қызметкерлері ортақ базаға мәліметтерді дер кезінде салып отыруы тиіс. Адам факторы. Мәселен, перзентхана қызметкері сәби туралы деректі базаға енгізбесе, балаңызға көлікті кешіктіріп барып ресімдейсіз. Жол ережесін бұзғаныңыз туралы хаттаманы ЕГОВ-ке жібермесе, портал арқылы айыппұл төлей алмайсыз. Демек, жедел жүйенің жүзеге асуына мемлекеттік қызметшілер жауапкершілік танытуы тиіс. ЕГОВ-тың ең көп проблемасы да осы болып қалмасын. Нұрбек Амиша, Батырбек Қадылбеков, Айдос Меделбек, жеті күн. Жылдам жүйенің жалпы жайжапсары жайлы форумның негізгі түйіні туралы осы жиынның басқасында жүрген студия қонағымен әңгіме жалғастырамыз. Инвестициялар және даму министрлігі ақпараттық технологияларды дамыту департаментінің директоры Құралай Елеусізова бүгін бізде қонақта. Құралай Болатқызы, студиямызға қош келіпсіз. Global E-Government Forum 2014 оңтүстік Кореядан кейін Қазақстанда өткізіліп отыр. Бұған не себеп? 2012-2014 жылдар қорытындысы бойынша электрондық үкімет туралы. Сол рейтингте біз 193 мемлекеттің арасында Орта Азиялық аумақ елдерінің ішінде 28-ші орынға ие болдық. Бізде электрондық қызметтер, онлайн қызметтер, сервистер және де басқа төлемдер және де штрафтар электрондық түрде түгелін төлеуге болатын сондай механизмдер адамдарға жасалған. 193 елдің ішінде 28-ші орынға лайық деп тапты дедіңіз, Біріккен Ұлттар ұйымы. Сол ұйым дәл осындай рейтингтерді қандай критерийлерге қарап анықтайды? Біріншіден ол компьютерлік сауаттылығы адамдардың, және де үлкен сызықты интернет, сол инфрақұрылымда соны тексереді, сол туралы ақпарат жинайды. Және де сол біздегі сервистер, электрондық үкіметтің сервистері, қызметтері онлайн түрінде қалай беріледі. Сол енді бұл үш көрсеткіштер біздің мемлекетте өте үлкен дәрежеге жетілдірілген. Енді форум қарап отырсақ өз дәрежесін өткен сияқты. Қазақстан үшін бұның пайдасы қандай? Біріншіден біздің аумақтардан келген қызметкерлер, мемлекеттік қызметкерлер, біздің кәсіпкерлер, біздің тағы да басқа сондай ақпараттандыру саласындағы адамдар осы форумның екі күн ішінде сондай оқыту семинарлары өтіп, олар сертификаттарға ие болды. Сол ақырғы кездегі технологиялар туралы және де сондай әртүрлі стандарт пен методикаларды сонда өте солай жақсы талқылап, Біріккен Ұлттар ұйымы соларға сол курс өткен үшін сол сертификат берді. Жақсы, енді форумда электронды үкіметті дамытуда көш бастап тұрған Оңтүстік Корея туралы көп айтылды. Біздің Қазақстан Оңтүстік Кореямен қандай қарым-қатынаста электронды үкімет саласын дамытуда әрине? Біздің Қазақстан осы бірнеше жылдың ішінде 2004-тен бастап осы ақпараттандыру саласында инфрақұрылымызды осы бүгінгі дәрежеге жеткізу үшін осы Кореяға бірнеше делегация адамдар, қызметкерлер оқу өтіп, және де олармен бірнеше консультация алып, сондай бізде келісім, келісім шарт сондай жасасқан. Біздің холдинг бар, Зерде деген холдинг, сол холдинг келісім шартқа отырған олардың агенттігімен. Сонда енді қазір де біз енді мемлекеттік органдар арасында бір үлкен келісім шарт дайындап жатырмыз. Мысалы, ақпаратты жедел беру жүйесін енгізген сайын, оның ақпараттық қауіпсіздігі де шыны керек проблема айналар сөзсіз. Бұл тұрғыдан қандай мәселелер бар, қандай қиындықтар туындауда? Біз ақпараттандыру заңнамасына өзгерістер әрине осы сұраққа байланысты енгіздік. Бірақ ол түгелінде жеткілікті емес, өйткені жаңа технологиялар дамиды. Сондықтан біз қазіргі кезде ақпараттандыру заңымыз осы парламентта болғандықтан, онда да біз өзгерістер енгізудеміз. Электрондық қолтаңбаны мобильді түрде, оны сим-картаға жазсақ деп сондай ой. Электронды үкімет, сондай ақ мобильді үкімет туралы айтып кеттіңіз. Халықтың бұл туралы хабары бар. Бірақ енді біз үшін бір тағы бір жаңалық болып тұрған жоба ол ақылды үкімет деп аталады.
ақылды үкімет деген жобаның артықшылықтары, ерекшеліктері қандай? Ол бірнеше минутта, секундта немесе сондай тығыздық уақытта өзіне сол оперативті түрде соны ала алатын мүмкіншілік беретін үкімет соны smart government деп атайды. Ол бүгінгі кездегі сервисті жай компьютерден порталдан кіріп анықтаманы алып, жаңағы анықтамаға бірдемені енді жазып, сол сұранысты жіберіп, содан кейін басқа анықтама алу емес, содан кейін ол екінші анықтаманы басқа жерден жинап, немесе соңға барып жинап, ол енді бүгінгі күні өткен этап деп ойлаймыз. Құралай Болатқызы, уақыт тауып сұхбат бергеніңізге рахмет айтамыз. Алдағы істеріңізге, жобаларыңызға тек сәттілік тілейміз. Үлкенге құрмет, кішіге ізет, баршаға міндет. Шалсың деп еркелетіп, қария деп құрмет тұтып, ақсақал деп ақыл сұрайтын абыздарымыздың ахуалы қалай? Шежіре көңілге шер толып, шерменде күйде жүрмеген. Осы біз ағысы қатты қоғамда атаның алғысымен адымдайтын әдемі әдеттен адасып қалған жоқпыз ба? Бүгінгі бейбіт күнді қанжығамызға байлап берген батырларымыздың алды бақилыққа кетіп, арты 90-ды түгесуге жақын. Санаулы ғана солардың өзіне деген сый құрмет сұйылып бара жатқандай. Олай дейтініміз, Нұр Отан партиясы әлеуметтік карта жасап, еліміздегі Ұлы Отан соғысы ардагерлерінің тұрмыстық тіршілігін зерттеп көрді. Нәтижесі жағымсыз. Жобаға қатысқан 5427 ардагердің 10868 проблемасы бар екен. Ардагерлерді ардақтайық деп аталатын жобаның аяқ алысымен тапқан табысы жайында жеті күн тілшісі Жасұлан Әбдіманап әңгімелейді. Дүниеге келер бір рет, дәрия кеуде тау мүсін. Құрыштан құйған құдірет, қарттар маман салмасын. Ата, соғыс деген не? Айналайын балапан, соғыс деген нағыз халыққа қиыншылықты ұзып, халыққа барын жоқ қылып, бірін-бірі өлтіру. Бүгінгі бақ берекеге толып бейбіт күнді басымызға қондырған батырлар бақилыққа кетіп жатыр. Жыл санап, күн санап арамыздан алыстауда, азаюда. Төреші уақыттың өзі қарт майдангерлердің қадырын біл, құрметте, жоғын түгінді, жыртығын жама деп тұрған. Ұтымды тұс осы болса керек, Нұр Отан партиясы батыл бастаманы қол қалды. Нұр Отан партиясының сайлауалды тұғырнамасында да, саяси доктринасында да ардагерлердің мәселелері әрдайым басты назарда. Бүгінгі күні партия ардагерлерді ардақтай қатты жобасын іске асыруда. Бұл жобаның негізгі мақсаты ұрпақтардың сабақтастығын қамтамасыз ету, қоғамда ауызбіршілікті, патриотизмді, салт дәстүрлерімізді нығайту. Биыл сәуір мен мамыр аралығында республика бойынша 5427 Ұлы Отан соғысы ардагерінің тұрмыстық тіршілігі арнайы зерттеуден өтті. Талданды, сараланды. Қорытындысы көңіл көншітерлігі емес. Жылына бірақ мәрте 9 мамырда барымызды тосатын 90-дағы қарияларда мәселе жетерлік. 10,000-нан аса түйткілді сауалдар түсті. Сан түрлі. Ардагерлердің басым көпшілігі үйлеріне ағымдағы жөндеу жүргізсек деп армандайды екен. Бөлмелерін кеңейтуді қалайтындар да баршылық. Күрделі жөндеуге тәуелділер 8%-ды құрады. 77 қария тұрғын үй кезегін сарыла күтіп отыр. Ал 67 ардагердің баспаналары апатты жағдайда. Бұдан бөлек медициналық көмекке мұқтаждар, сауықтыру орындарына кезекте тұрғандар, коммуналдық төлемдерге қарызы барлар, тұрмыстық қажетті заттарға зәру ардагерлер болып, майдангерлердің мәселелері кете береді. Сонымен ортақ пайыздық көрсеткішті үшке бөліп қарауға болады. Олар тұрғын үй, денсаулық және тұрмыстық түрлі қажеттіліктер. Әрине, алғашқы ауқымды шараның нәтижесін жоққа шығара алмаймыз. Жалпы қордаланған 10868 мәселенің 5000-ы партияның пәрменімен бірден шешімін тапты. Зерттеу барысында 995 жалғыз басты ардагер анықталды. Балары өсіп, асқа көшіп кеткендері және де қасында туыс-туысқандары жоқ сондай азаматтар. Сол азаматтарға да партия тарапынан
қамқоршылар бекітілді. Бұлар апта сайын бірнеше рет үйіне келіп, жағдайларын біліп, сөйлесіп, әңгімелесіп, көмек көрсетіп тұратын азаматтар. Партия тек ардагерлерді ғана қамқорлыққа алып отырған жоқ. Жалпы үлкенге деген құрметті ұрпаққа үндеуді ұстанады. Егде адамдарды интернетке икемдеп, жаңа заманның технологиясымен де таныстырып жүр. Үкіметте болып жатқанына жақсы ақпарат хабарлардың бәрін осыдан алып отырмын, алып үйренуге тіпті жақсы екен. Енді келешекте мынау балаларымызға үйге барып, компьютермен бірге, олармен бірге жұмыс істеп, мына үйреніп, балалардың да өзімізде үйретіп жақсы жағдайларды білуге өте қолайлы нәрсе екен. Жоба аясында енді бір қарияның баспанасы жөнделіп, жылу жүйелері жаңаланды. Талай қысты тоңып өткізген 90-дағы көнегөз мұндай көмекке дән риза. Қазір ремонт бәрі жақсы. Жылы таза. Нұр Отанның адамдарына көп рахмет. Нұр Отанның енді әсіресе ардагерлер енді қанша қалды, шамалы қалды, соларға жағдайды жасап жатыр. Бірақ бұл жоба барлығын бірдей жарылқауға жетпей жатыр. Мына көріністегі қарт ардагер аналардың ахуалы тым аянышты. Аядай бөлмені паналаған жалғыз басты жандар ас суларында өздері даярлай алмайды. Ал тұрмыстық мүлік пен пәтердің жағдайы айтпасақта көрініп тұр. 90-ға келгенде осындай жағдайда отырмын. Балалары жоқ. Өмірінде бала болмаған. Көмек жоқ ешқандай. Мемлекет пенсиясын төлейді, сонымен бітеді сол жұмыстары. Акиматтың соцы работнигі келетін бұрын. Қазір келмеймін. Біреуінде ұрпақ жоқ, енді біріне әкімдік көмектеспейді деп жүргенде қазына қариялардың көңілін туған балалары да қапаландырады. Немеске таптатпаған өргүлдені қарттар үйі деген тар қапасқа қамаған қайырымсыз жандар бар арамызда. Табаны күректей 20 жыл қарттар үйін паналаған Гавриил Герасимов төзімі таусылмаған тұлға, жансерігі бақилық болғасын безбүйрек балалары осында келіп тастаған. Жеңісті Берлинде қарсы алған батырдың сол жеңістің 70 жылдығын өз үйінде тойласам деген жалғыз ғана тілегі бар. Майдан даласында болған 3 жылдың ішінде 3 рет жараландым. Ал жеңісті Берлин қаласында қарсы алдым. Өртенген қабырғаға өз аты жөнімді таспен жазып қалдырдым. Бұл күн менің мәңгі есімде. Бұл бір реттік бағдарлама емес. Келер жылы әлеуметтік карта негізінде тыл еңбеккерлері мен жалғыз басты қарттардың күрделі мәселелері күрмеуін шешеді. Осылай кезең-кезеңімен қарты бар елдің қазынасы бар деген қағида қалыпқа түседі. Қашанда қариясын құрметтеп, ақсақалын ардақтаған алаш елінің азаматтығы осында жатса керек. Сағынып талай жыр туар, мадақтар әлі сан жыршы. Даламның иісі бұрқырап, қарттарым аман сау жүрші. Жасұлан Әбдіманап, аймақтағы тілшілердің көмегімен 7 күн. Осы аптада Астанада дүниежүзінің электронды үкіметті дамытушылар ғана емес, Қазақстанның блогерлері де бас қосты. Бұл жиынға елдің барлық аймағынан әлеуметтік желіде белсенді 50-ге жуық маман келді. Мақсат мемлекетпен сындарлы диалогқа келу үшін азаматтық көзқарасы орнықты, пікірі өтімді блогерлердің альянсын құру. Кәсіпкерлердің өзінің палатасы бар болатын болса, яғни олардың құқығын қорғайтын, олардың сөзін сөйлейтін немесе басшылыққа олардың айталық мұңын жеткізетін бір орталық болса, бұл блогерлердің ортақ бір қазаны және солардың мемлекетпен қарым-қатынасын реттейтін бір ұйым болмақшы. Бастапқы кезде блогерлердің жаңағыдай нақты бір бағыты болған жоқ, олар деген әртүрлі өздерінің ойларын жаза берді. Қазіргі кезде тенденция өзгеріп жатыр. Басым көпшілігі өздерінің жаңағыдай потенциалын мемлекетке, мемлекетшілдер көбінесе, бұл жерде мемлекетшілдер өзінің мемлекетке деген өзінің білімін бар күш-жігерін үлесін қосқысы, мемлекеттің дамуына қосқысы келіп отырған азаматтар жиналып отыр деп есептеймін. Өтіп бара жатқан апта осындай оқиғалармен есте қалды. Келесі сенбіде жүздескенше.